Вашингтон Сирияда бейбітшілік орнауы үшін президент Башар Асадпен келіссөздер жүргізуі керек. Бұл туралы ақштың мемлекеттік хатшысы Джон Керри мәлімдеді. Мемлекеттік департамент басшысының айтуынша, Құрама Штаттар қазір Башар Асадты соғысты тоқтату мақсатында келіссөздер жүргізуге мәжбүрлеу үшін барын салуды. Сириядағы қырғынның жалғасып жатқанына 4 жылдан асып барады. Осы уақыт ішінде нәубеттен 215 мыңнан астам адам қырылған. Дамаск әзірге ақш мемлекеттік хатшысының мәлімдемесін жауапсыз қалдырды. Айта кетейік, Америка Сирияның қазіргі режимі заңсыз екенін бірнеше мәрте айтып, Асадтың биліктен кетуін талап етуде. Түптің түбінде бізге келіссөздер жүргізуге тура келеді. Осы мақсатта біз басқа мүдделі тараптармен табанды жұмыс істеп жатырмыз. Әскери шешіммен ешкім де келіспейді. Тек қана саяси шешім керек. Біз Асадқа осындай ниетіміздің барын дәлелдемекпіз. Осы тұрғыда оның ұстанымын өзгертеміз.